Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Сәбит Мұқанов атындағы Солтүстік Қазақстан облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының әлеуметтік желілерін пайдаланушылар. Сіздердің назарларыңызға 4 маусым Қазақстан Республикасының рәміздер күніне орай рәміз ұлттық құндылық атты танымдық сағатты ұсынамыз. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы Конституциялық заң 2007 жылы 4 маусымда қабылданды. Осы заңға сәйкес жыл сайын 4 маусым Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Бұл күн отансүйгіштік пен ұлттық мақтаныштың белгісі. Мемлекеттік рәміздер бұл кез келген мемлекеттің егемендігі мен біртұтастығын бейнелейтін оның ажырағысыз атрибуттарының бірі. Қазақстан Республикасында мемлекеттік ту, мемлекеттік елтаңба және мемлекеттік гимн мемлекеттік рәміздер болып табылады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері ту, елтаңба және әнұран еліміздің егемендігі мен тәуелсіздігінің айғағы. Бұл рәміздер халқымыздың тарихи санасын, ұлттық болмысын, рухани байлығын бейнелейді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы, авторы Шәкен Ниязбеков. Сипаттамасы: Қазақстан Республикасының туы көгілдір түсті, тік бұрышты мата. Тудың ортасында алтын күн бейнеленген. Оның астында қыран қалықтап ұшып бара жатыр. Тудың сол жағында ұлттық өрнек қошқар мүйізі орналасқан. Мәні: көгілдір түс, бейбітшілік, ашық аспан, бірлік пен келісімнің нышаны. Күн өмір мен қуаттың белгісі. Қыран еркіндік. Қазақстан Республикасының елтаңбасы. Елтаңбаның пішіні дөңгелек. Бұл өмір мен мәңгіліктің нышаны. Ортасында шаңырақ бейнеленген. Ол Қазақстандағы барлық этностардың ортақ үйі екенін білдіреді. Шаңырақты уықтар қоршап тұр. Бұл бірлік пен тұтастықтың кепілі. Екі жағында қанатты пырақтар бейнеленген. Жоғары жағында 5 жұлдыз, ал төменгі жағында Қазақстан жазуы орналасқан. Елтаңбаның авторлары Жандарбек Мәлібек пен Шота Уәлиханов. Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны. Әнұран елдің жүрегіні, ол ұлттың мақтанышы мен намысының дауысы. Қазіргі әнұран 2006 жылы қабылданды. Әннің авторы Шәмші Қалдаяқов. Сөзін жазғандар Жұмекен Нәжімеденов және Нұрсұлтан Назарбаев. Әнұран еліміздің жетістігі мен ұлылығын мадақтап, жастарға патриоттық рух береді. Мемлекеттік рәміздер бұл жай ғана белгілер емес, олар тәуелсіз Қазақстанның мақтанышы, біздің болашағымыз мен бірлігіміздің кепілі. Біз бұл рәміздерді тек ресми жиындарда ғана емес, күнделікті өмірде де құрметтеп, қастерлеуіміз керек. Әрқашан жүрегімізде елге деген мақтаныш пен рәміздерге деген құрмет болсын. Қазақстан тәуелсіз, рәміздер тәуелсіз ел. Рәміздер біздің рухымыз, болмысымыз, абыройымыз. Мемлекеттік рәміздер елдің ұлттық болмысын әлемге танытатын белгі. Мемлекеттік рәміздеріміз тәуелсіз, мемлекеттік рәміздерсіз тәуелсіз ел болмайды. Мемлекеттік рәміздер туралы қызықты деректер. Ту үнемі оң жаққа қарай желбіреуі керек. 1992 жылы қабылданған әнұран 750 жоба ішінен таңдалып алынды. Мемлекеттік мекеме маңдайшаларында ту міндетті түрде болу керек. Қазақстан Республикасының заңнамалары жинағында рәміздерге арнайы 3 бап берілген. Қазіргі әнұранымыз заңды түрде 2006 жылы 7 қаңтарда қабылданды. Жаңа әнұран бірінші рет сол жылы 11 қаңтарда тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың салтанатты ұлықтау рәсімінде орындалды. Қазақстандағы ең үлкен ту Елордадағы Атамекен этно-мемориалдық кешеніндегі мемлекеттік рәміздер алаңында орналасқан. Биіктігі 111 метр. Кешен 2009 жылы салынған. 1994 жылы 1 шілдеде Талғат Мұсабаев тұңғыш рет қазақтың туын ғарышқа апарды. Монблан шыңында 4810 метр, Памир тауының Ленин шыңында
7134 метр және Эверест шыңында 8800 метр еліміздің туы желбіреп, әнұранымыз шырқалды. 2015 жылы ғарышкер Айдын Айымбетовтың ғарышқа сапары кезінде Қазақстанның туы жерді 150 рет айналып ұшты. Мемлекеттік рәміздер еліміздің дербестігі мен тәуелсіздігін күллі әлемге жария етуші, әрі мемлекетіміздің өткені, бүгіні мен болашағы арасындағы сабақтастықтың жарқын бейнесі. Халқымыздың рухын, ұлттық салт санасын, қаһармандығы мен даналығын, болашаққа үмітін, арман тілегін жеткізетін ерекше құнды белгілер. Мемлекеттік рәміздер ұлттық бірегейліктің қалыптасу тірегі және әрбір мемлекеттің дамуының ажырамас бір бөлігі болып табылады. Еліміздің азаматтарының рәміздерге деген қарым-қатынасы, олардың қаншалықты деңгейде өздерін осы елдің азаматы санайтындықтарының және болашаққа сенімінің, отансүйгіштіктің көрсеткіші іспеттес. Жоғарыда айтылғандай, мемлекеттік рәміз бойынша елімізді тануға және оны бүкіл әлемге танытуға болады. Өйткені онда халқымыздың бүкіл бастан кешкен тарихы, бүтіндей мәдениеті жатыр. Сондықтан ол отансүйгіштік сезімінің бастау көзі болып саналады. Қазақстанның қазіргі таңдағы елтаңбасы үлкен еңбектің арқасында екі сәулеткер Жандарбек Мәлібеков пен Шота Уәлихановтың шығармашылық ізденістерінің нәтижесінде дүниеге келді. Елтаңбадағы шаңырақ өз ұлтымызға ғана тән, сәтті таңдалынған нышан. Шаңырақ қай кезде де қазақ үшін отбасының берекесі мен тыныштығының белгісіндей қызмет атқарып келеді. Елтаңбамыз еліміздегі барша халықтарды бір шаңырақтың астына шақырып, біздің ортақ үйіміз Қазақстанның мықты ұлықтарына айналуды үндейді. Кез келген халықтың тарихында, заманында сол халыққа күш-қуат берген, рухын жанып, жігерін шыңдаған музыкалық шығармалар бар. Олар тарихтың белгілі бір уақытында сол жұрттың әнұранына айналған. Мұндай әндер қазақ халқында да көп. Соның бірі жоңғар шапқыншылығы кезіндегі қазақ халқының ауыр тауқыметін көрсетуге арналған Елім-ай әні. Бұл әннің авторы біздің жерлесіміз батыр, ақын жырау, Қожаберген жырау. Бұл ән жоңғар шапқыншылығынан зардап шегіп қансыраған халықтың қайта ес жиып күшеюіне әсер еткен, сол сияқты асыл сезімдерді бойына жинаған керемет ән болды. Осындай бір екінші ән «Менің Қазақстаным». Бұл шығарма Қазақстан КСР құрамында болған тұста қазақтың намысын қайрау мақсатында өмірге келді. Ақын Жұмекен Нәжімеденов пен сазгер Шәмді Шақалдаяқовтың шығармашылық бірлестігінен туындаған «Менің Қазақстаным» шын мәнінде қазақ халқының рухын көтерген, келер күнге сенімін арқалаған бейресми әнұран болды. Ал заман талабына сай 2006 жылғы қаңтардың 6-сында парламент палаталарының бірлескен отырысында мемлекеттік рәміздер туралы жарлыққа түзетулер енгізілгеннен кейін, яғни қаңтардың 10-ында «Менің Қазақстаным» ресми түрде әнұран болып бекітілді. Сөйтіп бұл күн тарихқа еліміздің жаңа әнұранының туған күні ретінде жазылды. Әуенін Шәмші Қалдаяқов, сөзін Жұмекен Нәжімеденов жазған, әнұранның сөзін уақыт өлшеміне қарай үндестірген бірлескен автор еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Қорыта келе айтатыным, еліміздің ежелден аңсаған тәуелсіздігіне қол жеткізіп, қазақ ұлтының салт дәстүрі мен әдет-ғұрпының қайта жаңғыруы, болашақ дамуға бет алған егемен еліміз үшін ерекше құбылыс. Сондықтан да мемлекеттік рәміздерді қастерлеу азаматтарымыз үшін басты міндет болып табылуы тиісті. Сондай-ақ ұлтаралық татулық пен бейбітшілікті насихаттау жолында және мемлекетіміздің әлемдік деңгейде танылып, өзіне тән белгілерімен дамыған елдер қатарынан орын алуы үшін төл нышандарымыздың атқаратын қызметі айрықша. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі эфирде кездескенше.